ғимараттарды энергия тиімді жобалау мен салудың халықаралық тәжірибесін табысты енгізу мақсатында ғимараттардың жылу тұтынуын төмендететін, кейін пайдалану шығыстарын азайтуға мүмкіндік беретін іс-шараларға талдау жүргіздік. Бүгінгі күні энергия үнемдейтін технологияларды пайдалана отырып, энергияны үнемдеуге және ғимараттың тиімділігін арттыруға, үй-жайда қолайлы жағдай жасауға бағытталған шешімдер кешені іске асырылатын тұрғын және қоғамдық ғимараттар жобаланып және салынып жатыр. Бұл ретте Қазақстан Республикасындағы сәулет қала құрылысы және құрылыс қызметі туралы заң нормаларына сәйкес құрылыс жобасына ведомстводан тыс сараптама жүргізген кезде объектінің құрылысын жүргізу үшін энергия үнемдейтін шешімдердің болуы міндетті түрде тексеріледі. Ғимаратты жылытуға және желдетуге арналған шығыстарды қысқарту үшін жылдың суық мезгілінде тиімді сәулет жобалау шешімдері мен инженерлік жүйелер қолданылады. Оның ішінде ғимараттың қасбетіне, шатырына, жертөлесіне және жылу құбырларына арналған жоғары жылу оқшаулайтын қасиеттері бар тиімді жылу оқшаулы материалдары, энергия үнемдейтін шынылары мен профильдері мен бар қазіргі заманғы энергия үнемдейтін терезелері пайдаланылу, жарықтандыру жүйелерін жаңғырту, энергия үнемдейтін шамдарды қолдану, жылуды, ыстық суық суды және газды есептеу және реттеу құралдарын орнату, жеке автоматтандырылған жылы пункттері, оңтайлы жылыту жүйелерін орнату, жылыту құралдарын автоматты термореттеушімен және теңгерімдік клапандармен жабдықтау, реттелетін желдету жабдықтары, кернеудің энергия үнемдейтін тұрақтандырыштары және басқалар. Осы бағыт бойынша қойылған міндеттерді сәтті іске асыру үшін энергия тиімді ғимараттар жобалау және салу кезінде сапаны бақылауға ерекше назар аударылады. Ғимараттардың жылу тұтынын төмендету және энергетикалық тиімділігін арттыру үшін қызмет көрсететін және басқаратын компаниялар құрылады. Жылыту маусымының басында және одан әрі пайдалану барысында жылыту және желдету жүйесінде жөндеу шаралары жүргізіледі. Сонымен қатар энергия үнемдейтін технологиялардың мақсаты және кейін пайдалану кезінде ғимараттарды жылыту үшін төлемді азайту мүмкіндіктер жөнінде тұрғындардың арасында түсіндіру жұмыстары жүргізіледі. Қазақстан Республикасында тұрғын үй секторы энергетика және өндірістік секторын кейін жылу және электр энергиясын пайдаланатын үшінші ірі тұтынушы болып табылады. Тұрғын үй секторының ғимараттары 13,5% электр және 24% жылу энергиясын тұтынады. 2010 жылдан бастап 2012 жылға дейінгі бюджеттен бөлінген 980 миллион теңгенің шеңберінде 690 тұрғын үйге 145 әлеуметтік объектіге бір қазандық энергия аудиті жүргізілді. Сондай ақ республикалық қала халқының 20% энергия үнемдеу саясатын насихаттаумен қамтылды. Ағымдағы жылы көрсетілген мақсаттарға 360 миллион теңге, оның ішінде 200 миллион теңге 270 тұрғын үй бойынша энергия аудитін жүргізу үшін, сондай ақ 150 миллион теңге энергия үнемдеу саясатын насихаттау үшін көзделген. Тұрғындар үшін көп пәтерлі тұрғын үйлерге энергия аудитін жүргізу нәтижелері маңызды аргумент болып табылады. Ол жылудың айтарлықтай ысырабын және энергия үнемдеудің жоғары әлеуетін болуын анықтады. Жылу энергиясын тұтын үнемдеуге және үйлердің энергия тиімділігін арттыруға сыртқы ауа температурасына жылу ысырабы көп болған панель аралық температуралық жіктерді бітей отырып, сыртқы қабырғалардың жылу оқшауларын байланысты жылу беруді арттыру немесе азайтуды реттейтін автоматтандырылған жылу пункттерін орнатудың нәтижесінде қол жеткізілді. Осылайша үйлер конструкцияларын жылу техникалық қасиеттерін жақсарта отырып, үй жайларды оңтайлы температураны сақтауды қамтамасыз ету мүмкін болды. Тұрғын үйлерге термо жаңғырту жүргізгенге дейін және жүргізгеннен кейін жылу тұтыну үшін төлем мөлшерлері арасындағы айырмашылығы 24-тен 40-қа дейін және одан артық пайыз құраған талдау көрсетті. Но ең кемінде 30%-ға дейін энергияны азайтуға мүмкіндік береді. Қазақстан Республикасының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғыртудың 2011-2020 бағдарламасының шеңберінде термо жаңғырту элементтерімен тұрғын үйлерді жөндеу жүргізіліп жатыр. Оның нәтижесінде жылу энергиясын 30%-ға дейін үнемдеуге жол жеткізілуге тиіс.
Бүгінгі күні өңірлерді дамыту жөніндегі бірыңғай бағдарламаны әзірлеу шеңберінде министрлік тұрғын үйлерге толық жаңғырту жүргізуге халықты ынталандыру тетіктерін пысықтап жатыр. Энергия тиімділігін қол жеткізілген дәрежесіне байланысты субсидиялар болу көзделіп отыр. Жергілікті атқарушы органдардың деректеріне сәйкес Қазақстанның халқын жылу өнімділігі 100 гигакалори сағатына дейінгі 5646 қазандық жылумен қамтамасыз етеді. Қазіргі уақытта жылумен жабдықтайтын объектілердің көбі 1970 жылдан бастап 1980 жылға дейін кезеңде пайдалануға енгізілген және оларды пайдалану мерзімі бұрын өтіп өткен. Оның үстінде бұл мерзім объективті табиғи және субъективті техногендік факторлардың салдарынан қысқартылған. Осы мәселелерді шешу үшін тұрғын коммуналдық шаруашылық жаңғырту бағдарламасының шеңберінде энергия тиімділігін және энергия үнемдеу арттыру мәселелеріне назар аудару жөніндегі мемлекет басшысының жолдауларын ескере отырып, өңірлік даму министрлігі бірқатар жұмыстар жүзеге асырып отыр. Атап айтқанда 2014-2016 жылдары кезеңінің жылу өнімділігі 100 гигакалори сағатына дейінгі 892 қазандықты кешенді тексеру жоспарланып отыр. Барлық қазандықтарды кешенді тексеру олардың нақты техникалық жай күйін және функционалдық мүмкіндіктерін жабдықтарын қолданыстағы жобалау және атқарушы құжаттамасына қолданыстағы нормалар мен ережелерге сәйкес келуін анықтау. Сондай кейін пайдалануға, жаңғыртуға немесе жөндеуге жылу энергиясын өндіру кезінде отын энергетикалық ресурстарын пайдалану тиімділігін бағалау үшін жүргізіледі. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша энергия үнемдейтін және энергия тиімді технологиялар мен материалдарды көрсету және алдыға жылжыту үшін алаң құру мақсатында Астана, Алматы және Ақтөбе қалаларында үш энергия тиімділігін орталықтарын құрылысы жүргізіліп жатыр. Энергия тиімділігі орталықтары мынадай бағыттар бойынша жұмысты жүзеге асыратын болады. Инновациялық энергия ресурстарын үнемдейтін технологияларды насихаттау және енгізу. Энергия тиімді технологиялар мен әзірлемелерді коммерцияландыру. Энергия тиімді технологиялар саласындағы консалтинг және оқыту, энергия үнемдеу саласындағы қазіргі заманға технологиялардың трансферті, инновациялық энергия тиімді технологиялардың жабдықтар мен материалдардың тұрақты жұмыс істейтін көрмесін ұйымдастыру. Энергия үнемдейтін технологиялар мен жабдықтарды әзірлеуші мен жеткізуші жетекші шетелдік және отандық серіктестермен ынтымақтастық. Осы құрылысты аяқтау және пайдалануға енгізу ағымдағы жылы жоспарланып отыр. Назарларыңызға рахмет.